Адамның башысы ақыл, шолушысы ой, жетекшісі талап, сыншысы халық, жеткізбейтін арман, ал қорғаушысы сабыр деп, қазақтың аңызға айналған үш биінің бірі Төле би бабамыз айтып өткен екен. Ассалаумағалейкум, құрметтелі көрермен, қасиетті Рамазан айы құтты болсын. Біз бүгінгі тақырыбымызды сабыр сарқылмас байлық деп алып отырмыз. Жалпы осы өзіміздің осы сабырымызды арттыруға қаншалықты көңіл бөліп жүрміз? Осы қорғаушымыз болған сабырға қаншалықты мән береміз? Осы қасиетті Рамазан айында осы сабырға, сабырымызды арттыруға, шыдамдылығымызды шыңдауға күш салып жүрміз бе? Бүгінгі тақырыбымызды осы сабыр, шүкір, сабыр шыдамдылық тақырыбына арнап отырмыз, ардақты ағайын. Бүгінгі студиямыздың қонақтары Берік Арғынбекұлы, Алматы қаласы Бекет ата мешітінің найб имамы. Және Дәулетбек Байтұрсынұлы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, ақын. Және Саят Қамшыгер, Серпер сыйлығының лауреаты, ақын. Ассалаумағалейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Рамазан айы құтты болсын. Рамазан айы қалай әсер етуде? Шүкір Алла, аман есен. Бұл айға жеткенімізге Алла Тағалаға сансыз мақтаулар болғай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сансыз салауаттар болғай. Әмин иншалла. Бұл қасиетті Рамазан айына жету әрбір адам баласы үшін, әрбір мұсылман үшін бір бақыт болып есептеледі. Сондықтан да біздер үшін де әр таңымыз үшін бір бақыт болып есептеледі. Бақыт, әр күніміз бақыт, әлхамдулилля. Саят аға, осы Рамазан айы сізге қалай өтіп жатыр? Оразаны сабыр ай деп жатады ғой. Жалпы адам өзін өзі іштей жетілдіретін, рухани жағынан тереңдейтін, адам өзінің кішкене нәпсін тежейтін, сабырға шақыратын айы басы жақсы басталып жатыр. Себебі мынау оразаның әрбір күні өткен сайын мынау жалпы адамдарда мынау төңірегімізді қоршаған ортада бір ерекше мейірімге қатты мән беріп адамдар да бір бірін сыйлап көшеде кезік қалған кезде жылы жылы ұшырасып әңгімелесіп сәлемдесіп хал жағдайларын сұрасып жатады. Сондай бір тамаша тамаша бір көрініс, тамаша бір сезім, тамаша бір әсер бөлінеді ғой, бұлайда. Сондай әдемі бір орта, әдемі бір атмосфера қалыптасуда. Жақсы. Аллаға шүкір айтамыз. Ал Дәулетбек аға, керемет енді. Кейде ойлайсың, шіркін-ай, айлардың бәрі, күндердің бәрі осы Рамазан сияқты болса. Адамдар осындай Рамазандағы көңіл күймен, Рамазандағы тақуалығымен, Рамазандағы ғибадатымен өмір сүрсе, дүние гүл деп, дүние гүл болар еді ғой деп ойлайсың. Иә, бәріміздің де арманымыз, тілегіміз осындай. Жалпы осы Рамазан айы жаңа Саят ағамыз айтып кетті. Рамазан айы сабыр ай деп жатамыз. Енді Рамазан айына телейтін көп жақсы әдет, жақсы сөздеріміз бар. Рамазан Құран айы, Рамазан дұғаның айы, сондай-ақ Рамазан сабыр ай дейміз. Енді бұлайда алдымен осы сабыр деген сөздің мәніне, мағынасына тоқталып өтсек, беке жалпы сабыр сөзінің анықтамасын айтып өтіңізші. Шариғи мағынасы, анықтамасы қандай? Жалпы сабыр бұл араб тілінен енген сөз. Сабыр деген сөз бір шыдамдылық деген мағынаны білдіреді. Тілдік мағынасы. Ал енді шариғи анықтамасы бұл осы Алла Тағаланың біздерге жер бетіне өмір сүруге жібергеннен кейін сол өмірде өмірімізде кездесетін қандай да бір қиыншылықтарға соған төзімділік таныту, соған шыдамдылық таныту болып табылады. Негізгі сабырлықтың анықтамасы. Ал осы Рамазан айын неге сабыр ай деп айтады? Бұл Рамазан айының сабыр деп аталуы, сабыр ай деп аталуы. Бұл бұл айда қарап отсақ Алла Тағала Рамазан айын үшін, Рамазан айын біздер үшін барлық жағдайды жасап қойған. Неге? Себебі бізді жаманшылыққа азғыратын, жаңағыдай ойымызға, нәпсімізге жетелейтін шайтан, жын шайтандардың барлығын кісендеп қойды. Тозақ есіктерінде жауып қойды. Енді адам баласы бұл айда сабыр деп аталуының себебі өзін жаңағыдай нәпсін сабырлыққа тәрбиелейді. Өзін шыдамдылыққа азаннан кеш, таң атқаннан кешке дейін сол аштықтың дәмін сезінген адам ол бүкіл бойындағы жақсы қасиеттерді дамыта алады. Жақсы, рахмет. Дәлетбек аға, осы сабыр деп жатамыз. Адам баласы туыла салып сабырлы болып жата ма, жағалде болып жүре келе сабырлы бола ма? Адам өзі қалыптастыра ма бойына? Осы сабырды қалай адам өзі, біз қалай түсініп қалыптастырамыз осы жалпы қоғамда? Енді сабыр туралы имам жақсы айтып кетті. Енді сабырдың түп төркініне баратын болсақ, жаратушы Алла Тағаланың 99 көркем сипаты бар деп біз үйреніп жатырмыз, біз және біліп жатырмыз. Сол 99 көркем сипаттың біреуісі сабыр. Әс сабыр.
Алла Тағаланың ол ерекше сипаты. Сол Алла өзінің құлдарына өзінің көркем сипаттарынан былай айтқанда үлес береді. Біреуге жаңағы рахым береді, біреуге жаңағы мейірімін, біреу бір адамдарға сабырды, бір адамдарға фатих жеңімпаздықты. Ал енді бұл сабыр қалай болады дегенде Алла Тағаланың адам баласына сыйлаған бір нығметі. Бұны Алла тарапынан береді. Енді адам Алланы тану барысында Аллаға деген түсінігінің тереңдеуіне байланысты, руханиятының байыбына байланысты сабырда өседі, сабырда мәуелі ағаш сияқты үлкен жеміс береді, дамиды деп есептеймін. Яғни сонда сабыр жүре келе дамиды. Менің өз көзқарасымда солай. Өйткені тіпті сабырды адам кейде ес біліп, етек жапқанша сабырдың не екенін білмей өсуі мүмкін да. Тек сабырды жаңағындай осылай өсе келе, ақырын-ақырын кемелденегене келе сабырды таниды. Енді жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистері, сабыр туралы хадистер көп екен. Енді сол хадистердің бірінде иман деген не десе, иманның жартысы сабыр, жартысы шүкір деп жауап берген екен. Өнігін тағы да айтқан екен, мысалы адамның денесінде бас қаншалық маңызды болса, иманда, исламда сабырда соншалықты маңызды деп айтқан екен. Бұл айтқанда иман біздің сабырымыз арқылы таразыға түсетін бір қасиет. Иә. Десе де бірақ Дәулепбекаға жалпы кейде байқаймыз, адам тумысынан сабыр адамдарды кездесіп жатады. Бала кезінен ол неден болады? Тәрбиеден болады ма? Жоқ әлде сондай бір қасиет болып адамға біте ме? Сәке өзің қалай ойлайсың? Мен ойымша жаңағы Дәулепбек ағамыз да өте орынды айтып жатыр. Алла Тағала әу баста сабырдың дәнегін кеудемізге, біздің бойымызға салатын сияқты. Сол дәнекті жайқалтып, жеміс ағашына айналдыру, оны үлкен мәуелі бақ қылу, адамнар қарай өзінің қолында сияқты. Сол көре келе, жүре келе, өмір сүре келе, жылдар өткен уақыт өте келе, адам сол сабырын одан сайын көбейтіп, сол бір жақсырақ қалыптастыратын сияқты. Абай атамыз да қара сөзінде айтады ғой. Адам баласы ата-анадан туғанда есті болып тумайды дейді. Сол сияқты бізде ата-анадан туа салысымен бірден қатты мынандай осындай сабырлы болып туа қоюымыз қиын. Бізде жылаймыз, кішкентегенімізде қуанамыз, бала сияқты шаттанамыз. Сондай кездердің барлығында тіпті өзіміздің эмоциямызға ие бола алмай бала кезімізде сөйтуіміз мүмкін. Ал енді өмір сүре келе қуанышты көреміз, қайғыны көреміз, әртүрлі сәттерді басымыздан кешіргеннен кейін ол бізге кейде таяқ болып тиіп жатады өмірде. Кейде біреулердің болып жатқан өмірдегі оқиғалары бізге ғибарат болып жатады, үлгі-өнеге болып жатады. Солар арқылы жыл өткен сайын ол сабырымызда тұрақтанып, дами түседі деп ойлаймын. Яғни сабырда ол ақылмен бірге дамитын нәрсе деп тұрсыз ғой, сондай айтасыз. Беке, жалпы бірден жалпы қоғамдық мәселеге де осы сабырдың әсер етіп жатады, ол сабыр мәселесі қоғамдық жаңағы тақырыптарға. Мысалы қараңызшы, осы адам кейде өзіне бір шешім қабылдау керек болады. Бір нәрсеге біреу тескісі келіп тұрса, болмаса жаңағы ұрысқысы келіп тұрса, соған жаңағындай бір сырттан келетін әсерге өзінше бір жауап қайтарғысы келеді. Осы мәселелерде сабырдың атқаратын рөлі қаншалықты мысалы? Қандай сабыр ету керек? Мысалы сыртқы факторға жаңағыдай қаншалықты сабыр ете білу керек оның бәріне? Әрине бұл жерде сабырдың рөлі өте жоғары. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде, мүбәрәк сөзінде келеді. Егер сендер осы қасиетті Рамазан айында ораза ұстаған сәттеріңде, егер сендерге біреу балағат сөз айтса, не болмаса қол көтеріп жаңағыдай жөнелетін болса, онда ол кісіге мен оразамын деп айтсын дейді. Неге? Бұл жерде хадистің мәтінінде келеді шәтәмә деген сөз. Балағаттап оған жаңағыдай ар намысына тиетін сөздерді айту арқылы сол оған сабыр етеді. Егер сол сәтте ол сабыр сақтайтын болса, міне сабырдың дәл көздеген мақсаты сол. Неге? Себебі бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның оқиғасын білеміз біздер. Мынау Абу Бәкір разиаллаху анхуға бір бәдәуи келіп, әлгі Абу Бәкір разиаллаху анхуды балағаттай бастайды. Сонда әлгі Абу Бәкір, Алла ол сізге разы болсын, әлгі кісінің сөзін көтеріп отырады. Бір уақытта енді өзін ақтамақшы болған сәтте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам орнынан тұрып кетеді жанында отқан кезде. Сонда әлгі Абу Бәкір разиаллаху анху
әлгі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи артынан барып, «Е Алланың елшісі, сіз неге орныңыздан тұрып кеттіңіз? Менің айтып жатқаным оған жауап беріп жатқаным дұрыс емес пе?» дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи айтқан екен, «Сен әлгі ол кісінің айтып жатқан кезде, сен оған сабыр еткен кезіңде, оған сенің орныңа періштелер жауап беріп жатыр еді» дейді. Ал енді сен өзіңді ақтамақ болған сәтте, саған шайтан қолып, шайтан қосылып екеуің бір-біріңе жауап беріп жатсыңдар дейді. Ал мен шайтан болған жерде мен болмаймын дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи қараңызшы. Сондықтан да егер біздерге біреу зиян беріп жатса, не болмаса қол көтеріп жаңағыдай балағаттап жатса, мен оразамын деп айту керек. Яғни бар нәрсені Аллаға тапсыру керек қой. Әрине, бұл жерде сіздің оразамын деп айтқаныңыз үшін, сабырлық, сабыр танытқаныңыз үшін сіздің орныңызға ол кісіге періштелер жауап беріп жатады. Жақсы, сауалымызды жалғастырамыз. Дәл қазір бізге хабарласқан телекөрерменіңіз бар екен. Сауалын тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум. Сіздерге сұрақ қойсам ба деп едім. Әрине, сұрағыңызды қоя беріңіз. Әйелдер екі қабат кезде немесе бала емізулі кезде ораза ұстамаса кейін өтеу керек па или керек емес па? Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Иә. Беге, бұл сұрақ тікелей өзіңізге бағытталады. Өтеу қалай болады? Жалпы әйел кісілерге емізулі болатын болса, онда өзінің жаңағыдай күш қуатына әсер етпейтін болса, ораза ұстаған жақсы. Ал егер де әлсіреп қалатын болса, өзінің денсаулығына қарай әсер беретін болса, балаға да әсерін тигізетін болса, онда ол оразасын қаза етіп, кейін ораза өткеннен кейін сол күннің қазасын ғана өтейді. Бұл жерде кафарат болмайды. Осы жерде тағы бір сұрақ қосымша болады. Кейде мысалы шамам жететін шығар деп ұстауы мүмкін де, сондай жаңағыдай жағдайдағы кісілер. Бірақ кешке дейін шыдай алмай жатса, қалай амал қылады ондай кезде? Бұл жерде ашуға тура келеді. Бұл жерде. Себебі ол жерде үзір жағдай бар. Үзір болған нәрсеге Алла тағала оған кешіріммен қарайды. Рахмет, Алла разы болсын. Жаңа енді айтып жатырмыз ғой, мен оразамын деп айту ол үлкен бір құлшылықтың, үлкен бір сондай бір мұсылмандық сипаттың белгісі екенін берікіміз айтып өтіп кетті. Жалпы осы онда мен оразамын деп айтып отыр, Рамазан айының осы сабыр ету үшін үлкен бір күші болып, Рамазан айы үлкен бір бізге бағыт болып тұр ғой сонда, адамды сабырлыққа тәрбиелеудің. Сонда осы жаңағы ораза ұстаған адам мен ораза ұстамаған адамның арасында да бір сабырлықтың көрінісі пайда болады. Өзіміз де байқап жатырмыз, иә? Сайда өзіңіз қалай қарайсыз? Жалпы осы көріп жүрсіз ғой қоғамда. Өзіңіз мысалы ораза ұстаған адам мен ораза ұстамаған адамның сабырлығын қалай салыстыруға болады? Кейде анау ораза ұстамаған адамдар өмірде енді көріп жүргеннен кейін болмашы нәрсеге шыж-быж болып, бір нәрсеге, бір ашуланбайтын нәрсеге кейде ашуланып қалып, сабыр сақтамай, төзімділікке шақырмай өзін кейде сондай болып қалып жатқан кезде, әрине анау ораза ұстаған адам бірден белгілі болып тұрады өзі. Ашуланбайды. Анау хадисте де айтпай ма, ашуланған кезде адамды сабырға шақыру үшін тұрған адам отыру керек, отырған адам жату керек дейді. Тіпті болмаса анау ашуды су басады, дәрет алып келіп қайтадан жаңағы беті қолымызды жуғаннан кейін ол адам әрине ол сабасына түседі. Кез келген уақытта да енді сабырға шақырғанымыз абзал. Және өмірде мынау сабырлы адамдарды көру арқылы сабырсыз адамдардың өздері бір үлгі болып алып жатады ана сабырлы адамнан. Соларға ұқсағысы келіп жатады. Көркем мінезі жағынан тәлім тәрбие алғысы келіп жатады. Соға сол кісіге жаңағы үлгі ретінде қарап жататын кездер өмірімізде болып жатады. Мысалы қосып өтсем осы жерде, мысалы себебі өмірде сабырлы адамдар да бар, иә, сабырсыз адамдар да бар. Бірақ мысалы ғалымдардың айтатыны бар осы жерде, сабырсыз адамдар сабырлы адамдарға бір-біріне пайдасы бар дейді. Сабырлы адамдар сабырсыз адамдарға үлгі көрсетеді, үйретеді дейді. Ал сабырсыз адамдар сабырлы адамдардың одан сайын дамуына, сабырлы болуына ықпал етеді дейді. Ғалымдарымыздың осы айтқаны бар екен. Бірақ енді жалпы тағы да тақырыпта ауыстырсақ осы жерде, мысалы бізде қазақта бар, ой әкесі осындай еді, баласы да осындай бапты дейді. Осы сабырсыз адамнан сабырсыз бала туыла ма, сабырсыз бала өсе ме, қалай? Осы Дәулетбек аға, осы сұраққа қалай қарайсыз? Негізі біздің енді қазақ ұғым бойынша тек деген маңызды нәрсе ғой. Текке тартпайтын дүние болмайды. Ал қазақта бір мақал бар, қасқа айғырдан кемінде төбел құлын туады деген. Бұған осы сөздің төркініне үңілсек, негізі қанында сабырлы, ұстамды, төзімді, шыдамды болса оның ұрпақтары да солай болуы мүмкін. Ал оның ата тегінде не әке жағынан, шеше жағынан жаңағындай шақшақай мінез,
шыдамсыз, жеңілтек болса, оның ұрпақтары да солай болып кетуі мүмкін. Бірақ Абай атамыз айтты ғой. Егер жаңа қолымда менің билік болса, қолымда пармен болса, мен мінез өзгермейді деген кісінің тілін кесіретін дейді. Бұл неге қаратылған дегенде, бұл негіз иманға қаратылған. Егер адамды иман тәрбиелесе, адамды ислам тәрбиелейтін болса, ол жаңағы атадан келетқан жағымсыз жайсыз мінездер, ол бірден өзгеріп, ол жақсы, ұнамды, жайлы мінезге қарай кетеді. Оның сөзсіз бір қалыбы, сөзсіз бір тәрбиешісі болу керек дейміз да. Ол тәрбиешісі, тағы да айтар едім, ол иман, ол ислам. Енді шерден де жаңағы бір кішкене бір кеңітіп кетейінші. Жақсы. Енді сабыр Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан бізге жеткен не мазмұны бойынша айтайын. Негізі сабыр үш түрлі жағдайға сабыр деп айтқан екен. Бірінші жаңағы бәлеге, қиындыққа сабыр. Бәле болғанда қиындық жағдайға кездескендегі адамның сабырлы болуы. Екінші ғылым, білім үйренуде сабырлық ету. Өйткені білім үйрену инемен құдық қазғандай дейді. Өте қиын, өте жүйкеге тиетін, өте салмақ беретін нәрсе. Сонда көп адам оны жолда, орта жолда тастап кетіп жатады да. Соны орта жолда тастамай, соның барлық қиындылығына төзіп, ғылымды, білімді игеру үшін сабырлық таныту дейді. Бұл айтылған екен. Үшіншісі, жаңағы күнә өткізбеуге сабыр. Негізі күнә адамды алғыда тартып тұрады, бір магнит сияқты, немесе жаңағы бір өзінің нәпсіуи қызықтыру қуаты болады. Сол өзіне тартқан кезде осы адам сабырды ойлап, сол күнәға бармай қалу, міне сабыр осында үш түрлі жағдайда көрнекті рөл атқарады. Бірақ бір нәрсені ескеру керек, адамдар бір нәрсені шатастырып алмаса деп ойлаймын. Бірде бір сахаба жаңағы Алладан сабыр сұрап дұға жасап жатыр екен. Сабыр кәдімгі маған сабыр бере көр деп сабыр сұрап дұға жасап жатты. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ескертті дейді. Сен не Алладан бәле сұрап жатсың ба деп? Сен Алладан бір бәле қиындық сондай жағдайды сұрап жатсың ба деген екен. Сонда жаңа сахаба тоқтатқан екен. Бұдан нені түсінеміз дегенде, сабырды Алладан сұрамаймыз. Ол сабырды сұрамаймыз. Ол сабыр сұрау үшін сабырлы болатын жағдай қосылып келеді ғой. Егер біз сабыр сұрасақ, сол сабырлы болуға тиісті жаңағы қиындық, бәле, бір аянышты, бір жамандық немесе басқа бір жағдайлар қосылып келуі мүмкін. Сондықтан Алладан жеңілдік, Алладан рахым, Алладан тыныштық, Алладан өмір, Алладан осындай рахымды дүниелер сұраймыз. Ал бірақ біз сабыр біздің иман ретінде өн бойымызда сақталады. Ол адамның өзінің бойында сақталады. Жүрегімізде болады. Оны сұрамаймыз, оны сақтаймыз, оны кемелдендіреміз, оны ұстаймыз. Сонда келген кезде, бір жағдай келген кезде сабырды қалқан етіп қарсы қоямыз. Жақсы, рахмет аға. Енді осы арада Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бір айтқан хадисі бар екен. Нағыз мұсылманның өмірі ғажап дейді. Егер оған бір қиындық келетін болса, ол сабыр етеді. Ол оған жақсылық болады. Ол оған хайырлы болады. Ал оған қуаныш келетін болса, бақыт келетін болса, ол шүкірлік етеді. Және ол оған ол да хайырлы болып келеді деген екен. Жаңа осы жерде Дәулет ағамыздың бір жаңа сөзіне тұздық болып тұр. Адам өзіне қорғаныш ретінде осы өзін дамыту арқылы сабырын күшейтетін болса, ол әрқашан жақсылыққа кенеледі деп айтып жатыр ғой сонда. Осыған Берік мырза өзіңіздің ойыңызды қосып таратып отырсаңыз. Әрине, жаңа Дәулет ағамыздың сөзін қорытындылай кететін болсам, бұл жайында қасиетті Құранда айтылады. Шәмс сүресінде. Біз адам баласының бойына оның бүкіл жаңағыдай жаман мінез құлықтарды да бойына салдық. Және де оның бойына тақуалыққа қарай итермелейтін бүкіл жақсы қасиеттердің барлығын бойына салып қойдық дейді Алла Тағала. Енді сол біздердің Алла Тағала біздің бойымызға салған жақсы қасиеттердің барлығын әлгі ағамыз айтқандай, біз оны жүре келе оны дамытамыз. Соларды біздер дамыту арқылы жақсы қасиеттерімізді өзіміздің бойымыздағы жаман қасиеттер өзінен аулақ болады екен. Ал егер оны бізді дамытпасақ, онда біздегі жаман қасиеттер оның орнына ауысады екен. Ал енді жаңа айтып отырсыз ғой, жаңағы мүмінің өмірі қандай ғажап деп. Қараңызшы, кезінде сахабалардың кезінде оларға бір байлық келетін болса, ол оған сабыр ететін болған. Сабыр ететін болған. Неге? Байлық келді ме, оның жаңағыдай бүкіл дүниесін таратып жіберетіндігін. Бүкілін таратып жібереді. Қолында ешқандай дүниесін қалдырмай. Себебі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалардың өмірінде қай сахаба екені есіме шығып тұр. Бір сахаби үйіне күнделікті 10 дирхаммен жұмыс істейді екен. Сонда үйіне бір дирхамын алып келеді екен, қалғанын барлығын таратып жібереді екен.
Ал егер де олардың байлық келмейтін болса, ол оған шүкір етеді екен. Яғни біздің ақыретке алып кететін уайымымыз азайған екен дейді. Ал енді бергің келе табиғиндердің өмірінде, егер оларға байлық келетін болса, ол оған шүкір ететін болған екен. Ал егер байлық болмайтын болса, ол оған сабыр етеді екен. Яғни осы табиғиндердің бойындағы қасиет біздің қазіргі таңда қоғамда кездесіп жатыр. Ал енді соған дамытуымыз керек. Әрине біздің дамытуымыз сол сахабаларға қарай, сахабаларға қарай ұмтылуымыз керек. Неге? Біздер мысалы ойлауымыз мүмкін. Қазіргі таңда байлар жаңағыдай ақшасын беріп отыр, сол шүкірлік емес пе деп. Әрине ол да шүкір, бірақ ол дүниесінің белгіленген бір бөлшерін ғана зекет етіп, не болмаса садақа етіп береді. Жақсы, рахмет. Біз енді Асыл телеарнасының ұжымы осы қасиетті Рамазан айында Рамазанның бір нығметін сезіндіру мақсатында жалпы ізгі ниетпен бүкіл Қазақстан мешіттерін аралап осы тікелей қосылым жасап жатырмыз. Дәл қазір Шымкент қаласынан біздің Қажымхан Абзалов бауырымыз тікелей қосылымға шығып, сол жақтағы жағдайды бізге баян етпекші. Ендеше тікелей қосылымға қосайық. Ассалаумағалейкум, Қажымхан. Уағалейкумассалам, Арман. Біз оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласындамыз. Шырайлы Шымқаламыздың шырайын әрі қарай асырып тұрған жақында ғана ашылу рәсімі өткен Абдулхамид Қаттани мешітінің алдындамыз. Менімен бірге Қарабұра мешітінің нәйіп имамы Нұрғали Қараев бауырымыз және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының оңтүстік Қазақстан облысындағы жастардың өкілі Азамат Әбдікерімұлы және Алдараспан театрының әртісі белді мүшесі Нартай Сүлейменов ағамыз. Нұреке, өзіңізден бастайық. Жалпы Рамазанда жамағаттан не өзгеріс байқайсыздар? Енді қасиетті Рамазан айында әлбетте жамағаттың саны артады. Сосын жамағатта өте жүректерінде адамдарға, мұсылманның мұсылманға бауыр деген мейірімділік артады. Сосын Құран оқуға деген талпыныстар күшейеді. Алхамдулиллах, мешіттерімізде шәкірттер көбейеді. Осы Рамазан айында қасиетті Құран түсе бастаған ай екен. Емеке Құран оқып үйренсек деп көп жамағаттар осы біздің мешітімізге келіп үйреніп жатыр қазір, Аллаға шүкір. Осы Рамазанның берекесі жамағаттың өзінен де байқалады ғой, ә? Әлбетте, енді Рамазан айында береке айы ғой бұл. Адамның сөйлесуінде, мәмілесінде байқайсыз ба? Ораза тұтушылардың саны осы Рамазан сайын артып тұра ма? Жыл сайын қазір ораза тұтушылардың саны әлбетте артып жатыр. Өйткені біздер мынау Рамазан айында ораза кесесін таратудан байқауға болады. Өйткені жыл сайын саны артып көбейіп жатыр, жеткізе алмай жатамыз. Бәрекелді, Алла разы болсын. Енді Азамат бауырым, мынау жалпы жастардың жалпы сипаты қалай? Жастарда қазір не жаңалық, имандылыққа бет бұрысы қалай? Қазіргі таңда жастарымыз әрине оңтүстік Қазақстан облысының жастары дінге деген көзқарастары ерекше. Біздің жамағаттың 80%, 90% қазір жастарға толы. Сол жастармен бірге жұмыс жасап, олардың дінге деген құштарлығын, ислам дініне деген махаббатын одан әрі ашу үшін әртүрлі жұмыс жоспарлар құрып отырмыз. Алланың қалауымен білікті мамандар, білікті ұстаздарымыздың көмегімен осындай жас жамағаттардың қазір күннен күнге артып келеді қазір. Бәрекелді. Нартай аға, қазір Алдараспанда да байқап жүрміз, сахнаға сатиралық әзіл көрініс қоюға шығып, соңы бір ой саларлық оқиғаға ұласып кетіп жатқан жағдайларды көріп жатырмыз. Осының себебін қалай түсіндіресіз? Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, құрметті мұсылман бауырлар. Қасиетті Рамазан айы құтты болсын біріншіден. Бұл Рамазан айының бір ерекшелігі, бай, кедей, нау әртіс, нау тәліпші, нау әкім, нау данышман бөлінбейді. Өйткені оларда бәрі бірдей аш болады, бірдей тоқ болады, теңесетін ай болып есептеледі. Біз Алдараспан театрының бір мақтанып айтатын жағдайымыз бір, 80%, 90%-лары бәрі сол намазхан жігіттер барлығы. Жалғыз қызымыз Ақеркеге дейін намазхан. Біздің ой солатымыз әзілмен ой солсақ па деген ойдамыз. Мысалы, имамдар уағызбен жеткізіп атады, ұстаздар біліммен жеткізіп атады. Біз өзіміз сатира театры, актер болғаннан кейін соны бір әзіл арқылы жеткізсек, ертең оны біліп тұрып, біз оны халыққа айтпасақ, бізден кейін ұрпаққа, бауырларға, шәкірттерге айтпасақ, ертең бізде де оны сұра аламыз. Сондықтан да соны әзіл арқылы жеткізу. Жай ғана нанға май жағып бергендей қыламыз ғой.
Бәрекелді. Яғни әргім өз саласында қызмет атқару керек қой, ә? Алла разы болсын. Нұреке, енді біздің қазақ еліне, жалпы мұсылман қауымына Рамазан айындағы бір әдемі тілектерден болсын. Енді жалпы қазақ еліне, Қазақстан мұсылмандарына тілеріміз мына қасиетті Рамазан айы мұбарак, қайырлы, берекелі болсын. Осы Рамазан айының оразасын толымен ұстап шығуды Алла баршамызға нәсіп етсін. Келесі жылдың қасиетті Рамазан айында амандықта болуды Алла барымызға нәсіп етсін. Ертең қиямет қайымда жәннатта Райан деген есік бар. Сол Райан деген есіктен тек қана ораза ұстаушылар ғана кіреді дейді. Сол есіктен осы Рамазан айында ораза ұстаған бүкіл мұсылман бауырларымен бірге жәннатта болуды нәсіп етсін. Алла разы болсын. Енді жастардың тілегін өзіңіз айтасыз екен. Қасиетті Рамазан айы мейірімге, рахымға толы ай. Осы айда Рамазан айында ораза ұстаушы, білесіздер, әлбетте екі рет қуанады. Бірі ауыз ашқанда болса, бірі қиямет күні Раббысымен жүздескенде дейді. Иншалла екі қуануды да барша ораза ұстаған мұсылман қауым нәсіп етсін иншалла. Амин, амин. Ай, бәрекелді. Мынау мешітте жамағат көбейсін, алдағы аспанда көрермен көбейсін деп тіледік. Сізде бізге тілек айтып қойыңыз. Бір Алладан болған мол ырысы, ол оңыс Қазақстан облысы деген әдемі сөз бар. Басқа аурудан жазылсақ та күлкі аурудан жазылмайық. Мысалы үлкен магазиндерде, дүкендерде, сулфак сияқты үлкен дүкендерде акция болса бәріміз, табарға акция болса бәріміз жапаға жармаға жабысып соны алуға тырысамыз. Мынау қасиетті Алланың берген акция айында, Рамазан айында бізді үлкен мол сауаптарға жалпы нәсіп етсін. Бауырларымның тілегіне қосылам. Жылдан жылға Рамазанды тұтуға, Рамазан жолы орнына нәсіп етсін. Амин. Алла разы болсын. Міне, Арман, біздің шырайлы шымқаланың тілегі осындай. Енді кезек өздеріңізде. Рахмет, Қажымхан. Мінекей, бұл да бір Алланың бізге берген сыйы шығар. Әр қазақтың мешітінде, әр қазақтың аспанында осындай иманның нұры жарқырап, әр тұлға өзінше бір қолынан келгенше иманға бір, исламға бір, дінге деген бір өзінің дұрыс көзқарасын қалыптастырып, дұрыс бір жолыңға жаңа ықпалын тигізіп атқаны бұған бір нұр үстіне нұр ғой, Аллаға шүкір айтамыз. Тақырыбымызға оралайық. Жалпы осы сәке өзіміз енді қоғамда көріп жүрміз, әртүрлі адамдар кездеседі, неше түрлі тірліктің жағдайына байланысты адамдар сабырсыздыққа бой алдырып жатады. Бірақ пайғамбарымыз сауысынан бір хадисі бар екен, осы жерде айтып өтейін. Нағыз мықты алысқанда алып ұрғанда емес, ашуланғанда өзін ұстай білген адам деген хадис жеткізген екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Осыған байланысты біз қоғамда жалпы адам осы ең алғаш кейде көріп жатамыз. Кейбіреулер мысалы бір істі бір басында ашуға беріліп қояды да артынан өкініп, қап мен енді сабырсыздыққа бой алдырыппын деп жататын жағдайлар көп кездестіреміз. Осындай мәселелерге өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Жалпы адам қашан да өзін сабырға жеңдіре білу керек. Ашуланған кезде сабырға жеңдірсе, қатты қуанған кезде шүкір етсе, бір қалыпты болуға тырысса, қуанған кезде қатты құтырып кетпей, өзін өзі асып тасып кетпей, бір қалыпты ұстаса, немесе бір қайғы мұң басына келген кезде қатты төмен түсіп кетпей, өзін сол мұңдардың ішінен шығара білсе, сабырға шақырып, олар ең үлкен адамның адамдығы деп есептеймін. Тіпті біз түгіл пайғамбарлардың өзіне үлкен-үлкен сынақтар келген кезде олардың өзі сабыр еткен. Аюп пайғамбарымыздың өзі қандай үлкен жаңағы денсаулығына байланысты сондай сыналған кезде сабырға шақырған емес пе өзін өзі? Абай атамыздың өзі көп шығармаларында сабыр жайында айтады. Сап-сап көңілім, сап көңілім, саяламай, сайтаппай, не күн туды басыңа, күні түні жайтаппай деп өзін сабырға шақырады. Қазақтың бойындағы сабырсыздықты сынап жатады. Сабырсыз, арсыз, еріншек, көрсе қызар, жалмауыз, сорлы қазақ сол үшін бір-бірімен күні түні алауыз дейді. Осы сабырсыздықтан келіп жатқан басымызға қиындықтар. Осы орайда менде бір Дәулетбек сұрақ келіп тұр. Аға Дәулетбек, осы қазақ қандай халық? Сабырлы халық па? Негізгі табиғаты байсалды халық. Байсалды, ұстамды, сабырлы халық деп айтуға болады. Бірақ енді бір адам болғаннан кейін оның жаңа тәрбиесінің алағұла болуы, жасаған ортасының әртүрлі болуына байланысты, онда да әртүрлі өзі жұқтырып алған әртүрлі жағымсыз мінездердің бар екені шындық. Енді жаңа айтып отыр ғой, өйткені біздің халқымызда сондай ұстамды, сабыры болмаса, мынандай сөздер болмайтын еді. Төзімді, шыдамды, жаңағы байсалды, сәлиқалы,
деген осындай өте бір-бірімен мағынасы жақын. Осындай сипат беретін сипатты сөздер бар. Осы сөздер бар болғандықтан, тілдік қорымызда біздің қандық қасиетімізде болғандықтан біз неге сабырлы халықпыз? Біз және ұлдарымыздың, қыздарымыздың аттарына да сол сабыр деген атты көбірек қоятын халықпыз ғой. Сабыржан деген мысалы аттар. Түрлі сабыр деген аттар. Менің мысалы Сабырбай деген атам ақын болған. Есімі Сабырбай. Және бір біз балалармен жұмыс істейтіндіктен мектептің оқушылары эсселердің байқауында бір жолда жүру ережесіне байланысты. Сонда шығармаларды тексерудің барысында бір баланың жазған дүниесі маған қатты ой салды. Менің әпкем дейді, үйге бір күні жылап келді дейді. Ылғи жанында бірге жүретін құрбысынан айырылып қалған екен дейді. Себебі екеуі де сабаққа барған кезде дейді, екеуі бірге барған екен. 20 метр жерде жаяу жүргінші өтетін жерден барып өтейік деген кезде ана қыз жоқ, мен мына жерден машина келгенше үлгерем деп ана қыз ана жаяу жүргіншілер өтетін жақтан барып өткен, аман қалған қыз. Ал мынау қыз жан-жағына дұрыс қарады ма екен, қарамады ма екен, үлгерем деп ойлады ма екен? Турасын. Жүгіріп өткен кезде жолдан көлік апатына ұшырап қайтыс болған екен. Қайғылы жағдайға ұшыраған. Сонда жаңағы баланың жазып отырғаны, бұл оқиға дейді, барлығымызға сабақ болды дейді. Мен де жай кезде жолдан өтіп кете беретінмін дейді. Кейде жан-жағыма қарап қойып үлгерем деп мен де жүре беретінмін дейді. Кейбір жерлерде сабырлыққа шақырмай өзімді сабырсық танытып күтетін жерден өтетін жерден өтпей немесе сондай бір жағдайларда мен де асығыстық танытатым дейді. Енді ана жағдайдан кейін дейді, мен тек қана бағдаршамнан өтем. Ана жағдайдан кейін мен тек қана жолды асып өтетін мынандай жүргінші өтетін жолмен ғана өтетін болдым дейді. Бұл бәрімізге сабақ болды дейді. Әрине өмірде әрбір өткен оқиға ол адамдарға сабыр ғой. Біз көзімізбен көріп миымызға түйіп жүреміз де, соны өз өмірімізде де соны сабақ ретінде түйеміз. Жалпы Берік аға, енді жалпы бұл тақырыбымыз сабыр болғанымен, бұл Рамазан айында бізге көп келіп түсетін сұрақтар осы оразаға байланысты болады. Оразаны бұзатын және оразаны бұзбайтын нелі сұрақтар, әрекеттер не деген сияқты сұрақтар келіп жатады. Осында бір сұрақ, осы ораза кезінде негізінен оразаны бұзбайтын, бұзбайды деген нәрселер өз санаулығын емес пе? Соны бір бұзбайды деген нәрселерді тағы да бір сабақтап айтып өтіңізші, санамалап қысқа-қысқа. Жалпы бұл жерге қысқа ғана тоқталатын болсам. Қысқа ғана айтып өтсеңіз. Али разияллаху анхудан жеткен сөз бар. Яғни ішке кірген, кеңірдіктен арқылы өткен әрбір зат оразаны бұзады деген. Ал бізден шыққан зат ол оразаны бұзбайды деген. Яғни біздер ойлауымыз мүмкін, мысалы дәрі қабылдауымыз, мысалы инемен жаңағыдай тамыр арқылы адамның жаңағыдай қуатын арттыруы мүмкін. Бірақ біз ол нәрсені қолдану арқылы оразамызды бұзып аламыз. Ал бірақ ем үшін сол емді жазатын болатын болса, адамға қуат, күш қуат бермейтін болса, ол кезде ол оны қабылдауға рұқсат етіледі. Ол кезде бұзылмайды. Бізге енді көп келетін бір сұрақ бар. Осы көзге су тамызғанда, көзге дәрі тамызғанда ораза бұзыла ма деген сұрақ келеді. Бұған жауап бермес бұрын біз қазір біз арнайы сюжет дайындап едік. Бізге дәл қазір осы сауалға, жаңағы осы мәселеге байланысты Қазақ көз аурулары ғылыми зерттеу институтының дәрігері Лұқпан Нұрланұлы деген ағамыз, медицина ғылымдарының докторы екен, сол кісі өз жауабын айтпақшы. Біз сюжет көрейік ендеше. Бізге мысалы компьютермен жұмыс істейтін адамдар жиі көзім құрғақ деген шағыммен келеді. Мысалға қазір осыны емдейтін әртүрлі көзді ылғалдандырып тұратын тамшылар бар. Көз жас тамшылары дейміз. Осындай тамшыларды нұсқау ретінде көрсетіп, егер адамдар осыны қолданғанда құрғақ көз кезінде кездесетін дискомфорттық симптомдар азаят, немесе кейбір кезде толып кетіп қалады. Қазір ораза кезі көз ішек қуысыны мен жұтқыншақ арасында жол бар. Бірақ көзге тамызатын тамшылар, олар үзілмей табынзылу керек. Егер үзіліс жасалса, кейбір ауруларда, мысалға сұққараңғы не глаукома дейміз, ол көзде қайтымсыз патологиялық өзгерістер кейбір кезде соқырлық шақыруы мүмкін. Бұл тамшылардың ішінде ешқандай
витаминдер, ешқандай қорек болатындай заттар, энергетикалық қосындылар жоқ. Яғни тамақ жағынан олардың ешқандай әсері жоқ. Қатты көз аурулары бар науқастарға көз тамшыларының үзбей тамызуға нұсқау етеміз. Жалпы ғалымның өзінің пікірін естідік. Жалпы өзіңіздің пікіріңіз қалай? Бұл жалпы осыған қосып өтсеңіз. Шариғатта бұл егер көзге тамызған дәрі болсын, кез келген ол өңештен өтпейді. Сол өңештен өтпегендіктен бұл арадан бұзбайды. Екіншіден тағы айтып отыр ағамыз, бұл жаңағыдай адамның күш қуатын арттыратын ешқандай оның құрамында қоспа жоқ деп отыр. Сондықтан бұл ешқандай оразаға әсерін етпейді. Және де мынау қазір таңда тағы бір сұрақтар туындайды, мынау аллергияға, мұрынға дәрі себу арқылы ол да бола ма дейді. Мысалы, ол да сол секілді, егер сепкен кезде мынау өңештен өтетін болса, ол дәріміз ол кезде оразаны бұзылады. Ал егер де өңештен өтпейтін болса, ол кезде ораза бұзылмайды. Ал тіс жұлдыру ше? Тіс жұлдыру да дәл сол секілді. Егер де байқаусызда да жаңа сілекей емес кішкене бар сол тістен шыққан суларды жұтып қоятын болса, әдейі емес, ол ертең сол күннің бір күннің қазасын, оразасын ұстайды. Ойыма түсіп кетті, ұмытпай тұрған айтайын. Жаңа бір кісі ұстаздан сұрапты да, мен өзімге теңізге түссем, немесе теңізге кірсем, ораза бұзыла ма деп сұрапты да, сонда ұстаз айтты, сен теңізге кірсең, ораза бұзылмайды, бірақ теңіз саған кірсе, ораза бұзылады деп. Иә, бұл жерде үлкен бір астарлы ой жатыр ғой. Бұны айтып арқылы қабылдама деген сөз ғой. Демек, абайла деген сөз ғой, сақ бол, сақ болу керек. Сақтансаң, сақтаймын деп отыр ғой. Иә. Енді жерде ораза туралы, Рамазан айы туралы айтып жатырмыз. Мысалы, бұлай өмірдегі бір мысалмен салыстырайықшы. Иә. Пойыз рельсте кетіп бара жатады, талады. 30-40 вагонды артына тіркеп алып кетіп бара жатады да, сол локомотив жаңағы. Қазақша пойыздың жаңағы несі дейміз ғой, бұқасы деп қоямыз ғой. Басы. Сол сүйреп бара жатады да біреу. Қалғаннан артынан жаңағы 30 шақты вагон еріп бара жатады. Сол сияқты мысалы жылдың 12 айын бір пойызға теңесек, бір керуенге теңесек, Рамазан соны сүйрейтін локомотив. Локомотив. Осы Рамазан біздің 12 айымыздың бағыт-бағдары. Яғни біз 12 айды қалай өткізіп, өзімізді қалай тәрбиелейміз, қалай зәриат аламыз, қалай күш-қуат топтаймыз, қалай заготоп, иман заготопын қалай жасаймыз. Осы Рамазаннан басталады. Жақсы. Аға, өте тамаша дүние айттыңыз. Рахмет. Енді тақырымызға қайта оралсақ, бұл енді Рамазан тәрбие айы. Ораза арқылы біз өзімізді тәрбиелейміз, ораза арқылы өзіміздің сабырымызды күшейтеміз. Осы қайтадан сабырға оралсақ, осы қазақта сабыр түбі сары алтын деген сөз бар. Неге айтылды осы сөз? Қалай ойлайсыз, Саят аға? Адам өзін енді сабырға шақыратын болса, бір алтын тапқандай, бір пайдаға кенелгендей, сондай бір жақсы мол бір қазына мен ұшырасқандай бола ма деп ойлайып, сондықтан енді сабырға жеңдіру керек деп жатады барлығы. Сондықтан егер сабырға жеңдірген, төзімділік танытқан адам сол қаншама үлкен теңдессіз қазынаға ие болып жатқанмен байлыққа кенелді дейсіз ғой. Тең деп ойлаймын. Дәулетбек аға, сіз қалай ойлайсыз? Дұрыс айтады. Жаңағында исламда да айтады, негізі Рамазан қазына, рухани қазына. Ал енді мұны пендешілік, мына пендеуи, пәндеуи өмірде, мына бұл дүниедегі өмірде біз енді нәпсі деген нәрсе негізі жақсы нәрсе. Нәпсіні біз қалай нетуіміз де, сонда нәпсіге бір пайдалы, бір нәпсіге жағатын бір нәрсеменен салыстырады да, мысалы біз нәпсі нені жақсы көреді? Нәпсі алтынды жақсы көреді. Нәпсі байлықты жақсы көреді ғой. Сонда жаңағы біз рухани қазынамызды ана алтынға теңеу арқылы, міне сабырлы болсаңдар, сендер аңсаған алтыннан да артық байлық сендердің бойларыңда болады деп жаңағы сабырдың түбі сары алтын деген сөз арқылы қазынаға ие боласыңдар. Рухани кемелділікке жетесіңдер деп біздің нәпсімізді қызықтыру арқылы да бізді сабырға әкеп отыр дейсіз ғой. Бұл енді тәрбие ғой. Біздің жаңағы біз өткенде хабарымыз айтамыз, бұл қазақтың иммунитеті жақсы сияқты. Өте керемет қазақ иммунитеті аға. Себебі әр нәрсені шариғаттағы үлкен заңдарды біздің салт дәстүрімізге сіңдіріп алғанбыз да. Біз жаңағы дұғаның өзін батағып алғанбыз мысалы. Сабырдың өзін жаңағы сабыр түбі сары алтын деп кереметте бір дүниеге өзімізге ұрпағымызға түсіндіретін бір үлкен бір қазына қалдырып отырмыз иә. Иә. Сұрақ қоймас бұрын дәл осы арада бізге хабарласқан телекөрерменіңіз бар екен. Бірінші сауалын тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум. Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Саламатсыз ба? Сауалыңызды қойыңыз. Саламатсыз ба?
Мен Рамазан айына байланысты сұрақ қояйын деген. Рамазан айында таң намазын қосып бастағам. Енді әйел адамдардың айлық белгі уақытында ораза ұстай ма және намаз оқи жүруге бола ма, соны білейін деген. Және оны қаза болған жағдайда ораза мен намазды өтей ма, соны сұрайын деген. Жақсы, рахмет. Түсінікті сұрақ қой. Түсінікті сұрақ. Жалпы бұл жерде енді қосатын ештеме де жоқ. Жалпы ораза намазы енді бастап жүр. Бірақ жалпы бұл бізде бұл тағы да бір сұрақтардың көп сұрақтың бірі бұл да, мысалы көп кездесетін. Ораз намаз оқымаса да ораза ұстауға бола ма деген сұраққа жанасып кеткен. Алдымен апайымыздың сұрағына жауап бере берсек. Жалпы апайымыздың сұрағы өте орынды. Алла ұстап жатқан оразасын қабыл етсін дейміз. Әрине, бұл жерде егер әйел кісіге етек кірі хайыз келетін болса, ол кезде оразасы да жаңағы оқып жатқан намазы да тоқтатылады. Ал егер сол күнге кеткен намазының қазасы алдағы уақытта өтелмейді. Ал бірақ бұл оразасының қазасы өтеледі міндетті түрде. Оразасының қазасы өтеледі. Неге? Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Худуси хадисінде Алла Тағала былай дейді. Ораза бұл мен үшін дейді. Және оның сауабын өзім беремін дейді. Қарап отсақ, бұл Алла Тағаланың теңдессіз сыйының біздерге бергені, бұл оразаның сауабын ешқандай тіршілік иесі, мейлі періштелердің өзі біле алмайды екен. Сондықтан да бұл оразаны кеткен жаңағы қазасын міндетті түрде ұстайды ол әйел кісі. Жақсы, рахмет. Жаңағы ораза ұстап жүріп намаз оқымаса бола ма дейді. Екінші сұрағымыз. Әрине, бұл бір жағынан сол ораза сол намаз оқуына қарай тәрбиелейді. Соны мысалы жақсылыққа қарай, сабырлы болуға қарай тәрбиелеген сәтінде Алла Тағала мүмкін ол пенденің жүрегіне иман салып намазға тұруына баянды айтып кетер дейсіз. Септігін тигізер иншалла. Кешіріңіздерші, Молдекең бір жақсы нәрсе айтып жатыр да, осы біздің алдымыздан алғыда шығады. Ана бір ғибадатты екінші бір ғибадатқа көп адамдар байлап қояды. Мысалы мен намаз оқымадым, қалай ораза ұстаймын? Намаз оқымадым, маған зекет берудің не керегі бар? Намаз оқымай жүрмін, маған қажыға барудың не керегі бар деген сияқты бір қате ұғымдар бар сияқты. Негізі бес парыз өз бес ғибадат. Оның адам қайсысына бірінші келеді? Ол Алланың қалауы. Мысалы бірінші рет қажыға барып исламдық мұсылмандықты қажыдан бастап кетуі мүмкін. Ол зекеттен бастап кетуі мүмкін. Ол оразадан бастауы мүмкін. Ол намаздан бастауы мүмкін. Сондықтан бұл жерде мен мынаны істемесем, анауым дұрыс емес деп, болды одан да бәрін істемей ақ жүре берейін деген нәрсе абсолютно емес, түбірінен қате. Құдай Тағала бізге қайсы ғибадатты нәсіп етсе, содан бастап кету керек. Ары қарай дамып кетеді. Екіншісін, үшіншісін, төртіншісін, бесіншісін. Жақсы, рахмет аға. Ал енді міне, уақыт біздің еншіміз емес. Жалпы пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан сөзі бар, ауыз ашарға асығыңдар деп. Ауыз ашар уақытта таяп қалған екен. Бүгінгі мінекей тікелей эфиріміздің де өзінің мәресіне таяп қалған екен. Осы жалпы Рамазан айы қалай өтіп жатыр? Бір қорытынды сөзіңізді аяқтайық. Әулет аға, өзіңіз. Рамазан айы берекесімен, бір сондай бір мамыражай, жақсы күнімен өтіп жатыр. Енді мысалы Алматы жөнінен айтқанда жылда ұқсамайтын бір кереметі ауа райы. Бұл енді кейбіреулерге тиімсіз шығар. Бірақ негізі осы кезде күн күйіп кететін бір ыстық кететін кез ғой. Бірақ Алматы міне оразаның, Рамазанның жартысына келдік. Екі күннің бірінде жаңбыр. Екі күннің бірінде жаңағы Алматының бұлтыменен салқын ауасы Рамазан ұстаушыларға да бір көмегін жасап жатыр деп ойлаймын. Тілегіңізді халқыңызға, тілегіңізді айтыңыз. Рамазан арқылы жанымызды жаңғыртайық. Әзір енді елбасымыз да жаңағы рухани жаңғыртуды айтып жатыр ғой. Осы Рамазан арқылы да біз рухани жаңғырудың үлкені Рамазан. Жанымызды жаңартып, руханиятымызды жаңартып, біз екі дүниелік байлығымызды Рамазаннан топтай бастайық. Рахмет, әмин дейміз. Саят аға. Бір әріптес журналистіміздің жазбасын оқыдым. Бүгін жазған, сонда айтады, бір таксиге міндім дейді. Ол Шымкенттен Алматыға келіп жүрген жас жігіт екен. Және сол еңбек арқылы ақша тауып, үй салғысы келіп жүр екен. Соған талаптанып жүр екен дейді. Мені бірден таныды да, сіз сол хабарды жүргізетін адамсыз ғой. Деп қалтасындағы умаждалған ақшаларды шығарып, 5000 теңгелігі бар, 2000 теңгелігі бар, 1000 теңгелік, 500 теңгеліктер бар, бәрін алып шықты да, бірден жәнегі дұрыстап салмағаны, қалғай тапты, солай салып отырғаны белгілі болды дейді. Сол ұстап мына ақшаны алыңыз, сіздің хабарыңызға, бағдарламаңызға келген сондай жоқ жітік адам болып жатса, осы ақшаға қатты мұқтаж адамдар болса, сол адамға беріңізші осыны деп беріп жатыр дейді. Сонда мен де ойланып қалдым да, ондай адам сенің айналаңдардан табылады.
Сондықтан бұл ақшаны мен алмайын, сол адамдарға сен өз қолыңмен тапсырған дұрыс шығар деп сөйтіп кеттім дейді. Ораза айында, Рамазан айында қатып қалған көңілдердің жібейтін кезі. Тас боп қатқан жүректеріміздің еритін кезі. Сондықтан барлығымыз өзіміздің Алланың алдында құл екенімізді сезінетін уақытымыз. Сондықтан Аллаға құлшылық етейік. Қашанда жақсылықтарды жарысайық. Жамандықтардан тыюға, арсыздықтардан тыюға шамамыз келгенше көмектесейік. Басқа елді дүй алмасақ та, тым құрмаса өзіміздің нәпсімізбен күресейік, өзімізді өзіміздейік. Әмин. Рахмет. Әне, арғымыз дұрыс айтады. Бұл жерде негізі Рамазанның мақсаты тақуалыққа қарай ұмтылу. Аяттың да соңғы жағында ләәлләкүн тәттақун. Яғни тақуалыққа жетулерің үшін дейді. Яғни тақуалыққа жетулерің үшін деген сөз, бұл тақуалықтың ішінде бүкіл жақсы сипаттардың барлығы қамтылған. Мысалы, біздер айтып өттік жаңағы сабыр деп. Біз сабырды қалай сақтаймыз? Мынау пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам заманында пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға мынандай бір аят түседі. Хижр сүресінің соңғы аяттарында былай дейді. Астағыз біле. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Адам баласы дейді, өзінің басына келген қандай да бір қайғы қасіреттен, қандай да бір жаңағы өзіне түскен ауыртпалықтан әртүрлі сөздер айтып қоюы мүмкін, Алла Тағалаға күпірлік келтіріп қоюы мүмкін дейді. Бірақ сен алып пайғамбар Алла Тағала пайғамбар саламға ескертіп отыр. Сен оған қайғырма дейді. Бірақ сен оларға ескерт дейді. Сол аяттың жалғасын айтады. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ بِمَا صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِنَ السَّاجِدِينَ. Алла Тағалаға сол келген сәтінде жаңағыдай қиыншылық болатын болса, Алла Тағалаға мақтау айтып, сабырлық танып, және оны намазбен бірге атқар дейді. Сонда біз ойлауымыз мүмкін, бұл сәтті қай уақытқа шейін жалғастыруымыз мүмкін деп. Аяттың соңғы жалғасында وَعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Саған өлім сәті келгенге дейін осылай істе дейді. Сен сол кезде жеңіске жетесің дейді. Жақсы. Яғни сөзіміздің қорытынды есебінде мына Алла Тағала Мұса пайғамбарға айтқан екен. Мен қысқа айтасам, себебі уақытымыз өте тақалып келе жатыр. Мұхаммедтің үмметінде мен екі қараңғылықтан құтылатын екі нұр бердім дейді. Сонда Мұса алейхиссалам сұрайды ғой. Ол қандай нұр дейді ғой. Сонда оның біріншісі Алла Тағала айтады. Оның біріншісі ораза. Екіншісі Құран дейді. Одан кейін екі қандай қараңғылық дейді жаңа Мұса алейхиссалам Алла Тағаланы сұрайды. Онда екі қараңғылық, ол біріншісі қараңғылық қабір дейді. Сен Құранды оқу арқылы қараңғы қабірдің де нұрға айналдырасың. Ал сен ораза ұстау арқылы екінші қараңғылық, бұл қиямет қараңғылығынан сен оразаңды ұстау арқылы жарыққа, нұрға бөледі. Рахмет. Алла разы болсын. Өстіп уақыт бөліп келгендеріңізге алғысымыз шексіз. Осындай халыққа игі сөздер айтып, жақсы пікір жеткізгендеріңізге, Аллаға сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Мінекей құрметті көрермендер, сабыр етсең, ісің оңға басады, жаманшылық қашады деген екен Жүсіп баласағын. Әр ісімізге сабыр етейік. Осы Рамазан айы сабыр айы деп жатамыз. Бұл айда сабырлығымызды күшейтейік, сабырлығымызды арттырайық. Өміріміз жақсы болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.